Семей жолдарын жөндеу жұмыстары қала басшылығының жіті бақылауында. Биылғы атқарылған жұмыстар айтарлықтай. Рысқұлов, Синицин, Биборанбай және Нұрбаев көшелеріне қиыршық тастарды төсеу жұмыстары аяқталды. Мердігер компанияға 40-тан астам көшені жөндеу жүктелген. Шаһар тұрғындарының айтуынша, бұл көшелер жылдар бойы жөндеу көрмеген. Әсіресе көктем мен күз мезгілдерінде болатын батпақтан көлікпен де жаяу жүруде қиындық тудырған. Жергілікті халық атқарылып жатқан жұмыстардың көңілдерінен шығатындығын айтып, алғыстарын білдіруде. Мен бұл көшеде өмір бойы тұрамын. Біз әкімге мәселемізді көріп, үн қатқаны үшін алғыс білдіргіміз келеді. Өйткені біздің көшемізді үнемі су басады. Шалшық болып жатқандықтан жүру мүмкін болмайтын. Біздің мәселемізді көріп, естігендері үшін алғысымды білдіремін. Осы көше Нұрбаев көшесінде тұрам. 95 жылдан бері. Бұған шекті мына көшеде жүру қауіпті болатын. Су тасқыны кезінде су алып жүруге жүре алмайтынсың. Енді міне мына біздің семей әкімшілігіне рахмет айтам. Мына депутаты бар, рахмет. Мында Нұрбек деген азамат жүр, оған рахмет айтам. Жақсы жұмыстар жасалып жатыр. Мен болашақта ойлаймын, бұл көше жақсы болады. Енді қазір гравировка дейді, мынау тастарды сеуіп жатыр ғой. Енді ол кісілердің айтуы бойынша мұнда свет өткізіледі. Және де асфальт салынады деп жатыр ғой. Енді мен ойлаймын, салғаннан кейін, жол жасағаннан кейін шет-шетіне жаңағы мынау су ағатын қоймаларын қойса деп ойлаймын. Себебі жоғарыдан қатты су ағатты жылда, көктем кезінде әсіресе. Біз үйлерге көп су кіреді. Жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің бас маманы Жасар Түсіповтің айтуынша, ағымдағы жылы жалпы 47 көшеде жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ бөлім маманы тастардың шашырамауын болдырмау мақсатында олардың үстінен қоспа төселетінін жеткізді. Маман биылғы жылы жоспарға кірмеген көшелерде жөндеу жұмыстары 2022 жылы жүргізілетіндігін айтты. Аталған көшелердегі жұмыстар жыл соңына дейін аяқталмақ. Посыпка щебнем осуществляется, дорожное покрытие. Қиыршық тас себу жол төсемімен жүзеге асырылады. Сонымен қатар қиыршық тас сепкеннен кейін көлік құралының қозғалысы кезінде шашырамау үшін қиыршық тас қоспасы тегістеледі. Яғни бұл бұрынғы жасалған төсемеге қарағанда қауіпсіздеуге болады. Биыл қаламызда ауқымды жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқандығы белгілі. Орталық көшелер ғана емес, қаланың шеткі аудандарында қыруар шаруа атқарылуда. Соның бірі Восход кенті. Ағымдағы жылы елді мекеннің жолдарына жаңа асфальт төселді. Мұнымен қоса жарықтандыру жұмыстары да жүзеге асты. Бұған дейін Восход кентінің тұрғындары көшелерді жарықтың жоқтығына шағымданып, жергілікті әкімдікке бірнеше мәрте жүгінген. Мұнымен қоса жолдардың да жағдайысын көтермейтін. Жергілікті атқарушы биліктің жұртшылықтың базынасын ескеріп, биыл қажетті шаралар қолға алынды. Онда жаңа асфальт төселіп, жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Оң өзгерістерге тұрғындар дән риза. Олардың айтуынша жолдар жүргізушілерге де, жаяу жүрушілерге де қауіпсіз болды. Өте жақсы жол жөнделді. Міне бұрын жолымыз нашар болатын, қазір жақсы жөнделгеннен кейін емін-еркін көліктер де жүреді, емін-еркін адамдар да жүреді. Өте тамаша. Енді осыдан ары қарай енді жаман болмай, жақсы болып тұра берсін дейміз. Осы кентте 20 жылдан бері тұрамын. Жолдың азабын тартып келдік. Қазір міне әкімдік нәтижелі жұмыс жүргізіп, жолдар асфальтталды. Бұл осындай соңғы жұмыс болмаса дейміз. Алдағы уақытта жолдың жиегіндегі аялдамалар да жөнделеді деп сенеміз. Ең бастысы қоғамдық көліктер жиі қатынаса. Жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің мәліметінше кенттегі жөнделген жолдың ұзындығы 9 шақырымды құрайды. Жұмысты мердігер облыс шығыс жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мерзімін аяқтады. На сегодняшний день завершены работы по среднему ремонту. Бүгінгі таңда Восход кентіне апаратын жолда орташа жөндеу аяқталды. Оның аясында асфальт жабыны жаңартылды. Сондай-ақ жолдардағы кәріз құдықтарының асфальт бетон жабыны теңестірілді. Биылғы жылы Южная және 4-ші Водная көшелерінің жүріс бөлігіне тиісті жұмыстар жүргізу жоспарлануда. Алдағы жылы оларды асфальттау мәселесі қарастырылмақ. Ағымдағы жылы қаламыздың әр бөлігіндегі кірме жолдар асфальтталып, жеке сектордағы көшелер тегістелді. Барлық жұмыстар бекітілген кесте бойынша уақытында жүргізілді. Жөндеуден тек орталыққа жақын көшелер ғана емес, қаланың шет аудандарында көшелер де өтті. Соның бірі Дальний кентіндегі Мелиоративная көшесі. Бұл жерге қиыршық тастар төселді. Қазір таңда Мелиоративная көшесінде шебін салып жатырмыз. Фракциясы 25-60.
көшенің ұзындығы 800 метрдей болады. Қазір мына жерде где-то 12 техникадай жұмыс істеп жатыр. Спецтехника. Ертең грейдер келеді, каток келеді. Осыны, осы шебінісіне гравий саламыз. Келесі көше Ходжалақ көшесі. Осы жылы жөндеуден өткен көшелер қатарына Басмаков, Пушкин, Томская көшелер жатады. Маманның айтуынша, әр көшені тегістеуге 3-4 күн уақыт кетеді. Биыл жалпы саны 47 көшеге құм қиыршық тастар төселіп, келесі жылға асфальттауға дайындалды. Одан бөлек 30 көшеге асфальт төселді. Қала тұрғындары биыл жолдарға едәуір жұмыстың жүргендігі байқалатындығын айтады. Мына әкім келгеннен бері бәрі қаланың бір жақ нелері жақсарып отыр жолдары. Оған рахмет. Бұрынғы әкімдердің қарағанда, әкімдер қарағанда қазір жақсы. Ризамыз. Жақсы. Әсіресе бүкіл енді железнодорожный поселок, восточный бар. Соның қазграничныйдегі жақсы. Дороги были отлично. Жолдарды жақсы жасап жатыр. Жаңа асфальт төседі. Көлікпен жүргенге де өте жағымды. Тек квартал ішілік жолдар ғана дұрыс болмауы мүмкін. Жолдарға қатысты айтарлықтай шағымым жоқ. Барлығы жасалып, тазаланып жатыр. Айта кетейік, қала әкімі Бақытжан Баяхметов қалада келесі жылы 88 көше асфальтталатынын айтқан болатын. Қазіргі уақытта көшелерге құм себу және жолдарды қардан тазалау жұмыстары белсенді жүргізілуде. Восточный жаққа қарата жол жасалды ғой, Өскеменский емес, улица. Сол жақтарды жасады енді, Нау Таймасқа дейін жасады. Сол жолында жақсы айта аламын, басқа жерде білмеймін. Мен көбіне мен жүріп жүрген жерлерде жолдар бәрі жақсы. Ой, енді кейбір жерлерде енді нелер бар. Ой, жақсы. Жақсы баға берем. Ана Радуга жақ 343 кварталы садике балаларды апарам сол жаққа. Ой, жолды жөндеп қойған екен. Аллаға шүкір, жақсы. Жақсы баға берем. Комсомол кентіндегі жолда жақсарып қалды. Ақтөбе, Холодный-Глюч көшелерінде жалпы ұзындығы 800 метр болатын жолдарға құм қиыршық тас төселді. Қазіргі таңда біз бір қабатты шығыс кентінде жүрміз. Бұнда 4 көше төселінді. Жалпы жиыны, жалпы шақырым 3 шақырым болады. Бірінші қабат шебін төселді, 25-60 фракция. Екінші қабатына гравий төселінді. Бұны Алла қаласа, осы аптаның аяғында бітеміз осы шығыс немесінде бір қабат шығыс кентінде. Келесі көшеміз мына Компоселкте Актюбинская көшесі. Одан кейін Холодный Ключте Шульбинский заезд. Онда осы жиыны 2 шақырымдай болады ол жақта көшелерде. Осылай көшелер. Жөндеу жұмыстарын жүргізу кезінде ешқандай қиындықтар туындаған жоқ. Ауа райының қолайлы болуына байланысты жұмыстарды мерзімінде аяқтаудамыз дейді жол маманы Ардақ Ахметуллин. Басқа көшелерде де сондай техникалар жұмыс істеп жатыр жоламанда, Холодный Ключте. Осы грейдер, каток жүр, онда жақта да бір 10 шақты техника тасып жатыр. Жолдың сапасы енді бұйырса жақсы болады деп ойлаймыз. Енді қазір таңда осы бір екі қабат төсейміз, одан келесі жылы асфальт жамады. Я вот постоянно, получается, проезжаю. Мен үнемі осы жерге жем алуға, құрылыс материалдарын алуға келемін. Жақында қала әкімінің тұрғындармен кездесуі өтті. Қаланың өзгеріп жатқанын, жолдарды тегістеу жұмыстары жүріп жатқанын көзімізбен көріп тұрмыз. Алдағы уақытта да осылай жалғаса береді деп ойлаймын. Комсомол кентінде шұңқырлар мен тегіс емес жолдар көп. Кейін оның бәрі түзеліп, тұрғындарға ыңғайлы болады деп үміттенемін. Биыл қаланың өзгергенін байқауға болады. Жолдардың жақсара бастағаны көрінеді. Жол сапасының жақсаруы көлік қатынасы үшін қажет. Қауіпсіз жол қазіргідей көлік көбейген кезде қажеттілік екені белгілі. Көптен бері жол жөнделсе деп мәселе көтеріп жүрген тұрғындар ұсыныстары ескерілгендіктен алғыстарын білдіруде. Айта кетейік, жоғарыда аталған көшелердің ағымдағы жөндеу жұмыстарына 10 ауыр жүк таситын көліктер, грейдер, жол тегістейтін техника жұмылдырылған. Жолдарды жөндеуге 600 тонна қиыршық тас, 350 тонна құм қиыршық тас жұмсалды. Қаламызда осы уақытқа дейін 41 көшенің жолдарына құм қиыршық тас төсеу жұмыстары жасалған. Кезек Бегалин көшесіне де жетті. Көшенің ұзындығы 850 метрді құрайды. Жұмыстар жоспарлы түрде бекітілген кестеге сай орындалуда. Қазіргі таңда біз Бегалина көшесінде грейдеровка жасап жатырмыз. Бірінші қабат шебін, енді фракциясы 25-60. Екінші қабат гравий саламыз. Енді Алла қаласа, бүгін бұл көшені бітеміз. Бұл көшеге 450 тонна гравий кетті, 380 тоннадай, 450 тонна шебін кетті, 380 тоннадай гравий кетті. Келесі көше Кренкеле көшесі, ол
метрдей болады. Оған шебен, гравий. Бұл көшелердің бәрі келесі жыл асфальттауға дайындық. Енді қазір жиыны бізге 47 көше бар. Оның енді 6 көшесі де қалды. Алла қаласа, оны осы айдың аяғына дейін бітіреміз. Келесі көшенің ұзындығы 150-180 метр. Ол Кіренкелі көшесі. Одан кейін Нұрбаева көшесі бар. Ол 300 метрдей көше. Оны да солай шебен бірінші қабат жаямыз. Одан кейін үстіне осы гравий түзетіп, келесі жылға Алла қаласа асфальт жаймыз. Жөндеу жұмыстарына 5 ауыр жүк таситын көліктер, грейдер және жол тегістейтін техника жұмылдырылған. Жол қадірін жүрген білер дегендей, бұған дейін тұрғындар жаңбырлы күні көшеде жүру мүмкін еместігін айтып, жолдардың нашарлығына шағымданатын. Ал қазір ондай әңгімелердің ауылы алыстап, тұрғындар сапалы жұмысқа алғыс білдіруде. Очень рады. Мы даже не думали, что өте қуаныштымыз. Бұлай болады деп күтпедік. Енді жарықтартып, шамдар орнатса тіпті керемет болар еді. Аяқ астынан қолға алынды. Үлгере ме, үлгермей ме білмеймін. Әрине, асфальт төсесе тіпті жақсы болар еді. Біз қуаныштымыз. Құм қиыршық тас төселген көшелерге келесі жылы асфальт салынады. Бұл жұмыстар соған дайындық дейді жол шебері. Қараша айының соңына дейін жоспарланған 47 көшенің қалған 6-ауына жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жоспар бойынша кезекте тұрған Кіренкелі көшесінен кейін 30 метр болатын Нұрбаев атындағы көше жөнделетін болады. Шығыс Қазақстанның жолдарына жыл сайын жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Осылайша облыстағы көптеген тас жолдардың жағдайы жақсарып келеді. Арнайы баспасөз мәслихаты барысында облыстық жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұрбек Тұраров және Қазавтожол ұлттық компаниясының Шығыс Қазақстан облыс филиалының директоры Асылбек Нұғманов салада атқарылған жұмыстар жайлы айтты. Нұрбек Тұраров атап өткендей, облыстық және аудандық маңызы бар жолдарды орташа жөндеу жұмыстары аясында жалпы ұзындығы 200 шақырымды құрайтын 15 учаске қамтылған. Бұл ретте көлік қозғалысы жоғары шекаралас аудандарға басымдық беріледі. Автокөлік жолдарын күтіп ұстауға 4,3 миллиард теңге бөлінді. Ағымдағы жылы 350 мың шақырымнан астам жолда шұңқырлар қалпына келтірілді. 532 мың шаршы метр аумақта жолдардың беті тегістелді. Қиыршық тастар төсеу, су өткізгіш құбырларды жөндеу, қысқы және көктемгі кезеңдерге дайындық жұмыстары жүргізілуде. Жалпы ағымдағы жылы аудандық және облыстық маңызы бар жолдардың жағдайы 89% жақсарған. Қазіргі уақытта аймақта ірі жол көлік инфрақұрылымы жобаларын жүзеге асыру жоспарланып отыр. Сондай-ақ Өскемен қаласы мен Үржар ауданының әуежайы қайта жаңғыртылуда. Алдағы уақытта Семей қаласындағы ескі автокөлік көпірін жөндеу көзделген. Қазіргі уақытта көпір құрылысы жүріп жатқандығын атап өткім келеді. Ол екі жолақты болады. Ені 12 метрді құрайды. Аталған жұмысты облыс шығыс жол серіктестігі жүргізуде. Бүгінгі таңда көпір өткеліне дейін ұзындығы 1,5 шақырымды құрайтын кіреберіс жолдар, сондай-ақ ауыр жүк көліктерінің қозғалысына арналған технологиялық трасса аяқталды. Семей қаласындағы ескі көпір мәселесі бар. Барлығыңыз білетіндей, көпір апатты жағдайда, яғни шектеулі жұмыс режимінде ауыр жүк көліктерінің қозғалысына тыйым салынатын белгілер орнатылған. 2021 жылы жол құрылыс жұмыстары 1074 шақырымды қамтыды. Жобаның жалпы құны 34 миллиард теңге. Соның ішінде банктің қаржыландыруымен республикалық маңызы бар 869 шақырым жол қайта жаңғыртылды. Республикалық бюджет қаражаты есебінен 20 шақырым жол жөнделді. 180 миллион теңгеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ал орташа жөндеу аясында 185 шақырым тас жол қалпына келтірілді. Жол құрылысын, яғни қайта құру жұмыстары Шығыс Қазақстан облысында екі маңызды бағыттарда жүргізіліп жатыр. Бұл Талдықорған, Қалбатау, Өскемен және Омбы, Павлодар, Майқапшағай бағыттары. Оларда жол салу жұмыстары мемлекеттік несие арқылы қаржыландырылады. Жалпы ұзындығы 869 шақырымды құрайды. Талдықорған, Өскемен 454 шақырым, Қалбатау, Майқапшағай 415 шақырым. Жол тазалауға арнайы техниканың 92% дайын. Қыс келісімен барлық қызметтер күшейтілген жұмыс тәртібін ауысты. Жол қызметтері мемлекеттік органдар төтенше жағдайлар күштерінің жедел өзара іс-қимыл жоспар әзірленді. 74 ауылдық округтер әкімдіктері мен 31 жол құрылымдары, 4 трассалық медицина құтқару пункттері жасақталды. Нұрбек Тұраровтың айтуынша, техникалық қызмет көрсету мекемесінде 119 қар тазалау техникасы, оның ішінде 21 автогрейдер, 12 трактор,
29 тегіш және басқа да жол тазалау көліктері бар. Thank you.